Так, мы даже не обцелал трех. А, Патрик! Блин! Сәлем, достар, сен бірге мен ұрған қалам. Ия, достар, видеоны атауынан да түсінген шығарсыздар. Бүгін біз дейтін Спанч Боб туралы тағы да бір хоррор ойын ойнайтын боламыз. Жалпы Спанч Боб туралы хоррор ойындар көп екен, барлығыңыз білетін шығарсыздар. Өйткені біз бір шама Спанч Боб туралы хоррорлар ойнаған болатынбыз. Бірақ мына жолы Патрик туралы хоррор ойын сияқты соған қарағанда. Давайте, достар, ойнап көрейік. Осындай бір қызықты ойын шыққан екен. Көпшілік ютуберлар түсірді. Давайте енді бізде түсіріп көрейік. Өйткені біз дейтін бүкіл Спанч Боб туралы хоррор ойындардың барлығын ойнап көру керекпіз. Лайк басамыз, сарына разыламыз. Сал, давайте, достар, кеттік. Мына менюда, достар, мен бұл түрлі бір суретті көріп тұрмын. Мынау дейді ана Спанч Боб басталғанда айтады, типа, are you ready? Бірдіңе дайынсыңдар ма деген сияқты. Сол мына пират қой, короче. Плейді басамыз. Yeah, are you ready, kids? Мен сендерді естіп тұрған жоқпын. Спанч Боб Сквепенс. И чё? О май гад. Патрик. Саған не болған, ё-моё. Чузы. Сиіміз болып көткен. Ёмалы, басын айналдыр алады базар. Жоқ, қарандар. Так, ен басамыз. Сәлем. Я, сәлем, Патрик. Енді. Сен көмектесі, үйді жинай алып бере аласың ба? Мен дейтін окей дедім оған. Жақсы, жинап беруге қарсы. Давайте қонақ бөлмеден бастайық дейді. Так, окей, достар. Юманус, Патрикті қарандаш? Че за... Не мынау, достар, неге Спанч Боб? Неге Патриктің басы осындай? Патриктің басына не болған, достар? Кім біледі, жазып кетіңдерші комментарияға, неге нам басы айнала береді осылай? Және менің артымнан аңдып жүр да, ну сонда да, мен қайда барсам да маған қарайды да, ну. Блин, я, бұл кішкене қорқынышты екен. Так, енді не істейміз, достар, мында бару керек па? Storage room дейді. Так, мында бару керек те. Бірден жасау керек па? А, осында бір заттарды әкелу керек. Давайте, достар, Патриктің үйін көрейікші ал. Не бар мында үйінде? Мында картиналар тұр екен. Мында бір отбасының картинасы тұр, суреті тұр. Мында, ох, Патриктің үйі кәм әдемі екен. Мында кухня. Окей, кухнясы бар екен Патриктің. Патрик, қарсы емес шығарсың да, мен сен нанды жеп көрсем да. Мында ойбай, үйің үлкен екен ғой, сенің базар жоқ. Патрик, тек артынан ат шықпасын, окей. Ё-моё, мына ойында қарандаш достар, барлығы әдемі жасалған екен. Кесесіне дейін мына жерде неше түрлі ыдыстар барлығын жасап қойыпты да. Ё-моё, тағы да басқа қандай бөлмелер бар? Давайте мына guest room-ға кіріп көрейік. Яғни қонақ бөлмеге. Иә, енді мында бірнеше бөлмелер бар екен. Бедрумда ұйықтайды да Патрик, окей, түсіндік оны. А мында не істейді? Короче, бір коробкаларды алсын дейді, мына коробка шығар да. О, алдым ғой міне достар, көтердім. Енді мына жаққа апару керек шығар да оларды. Давай, Патрик, саған көмектесейін енді, сен менің досымсың ғой да. Мен кімге ойнап отырмын әшейін, мен Спанч Боб ойнап отырған шығармын деген ойдамын. О, мында қараңдар, Патриктің отбасының суреті бар. Базар жоқ. Так, кеттік, екінші коробканы аламыз. Так, онда қоямыз ал. Патрик, былай қарамаш маған. Маған кішкене қорқынышты толып тұр. Патрик, қарамашы деймін былай маған. Так, достар, нешінші коробканы алдым? Уже бесінші коробканы алдым ал. Так, мында жинап тастауға тұр. А, Патрик! Блин! Шошып кеттім ғой, ё-моё! Қайдан шықтың сен, ё-моё? Бітірдің ба дейді? А, жоқ, дедім мен оған. Үш қана коробка қалды дейді. А, онда бітіріп таста, ал мен телевизор қарай тұрайын. Окей. Мен саған бітіргеннен кейін айтамын. Окей. Ё-моё, шошып жүрді ғой страшно, ё-моё. Қалай келіп қалды мынау? Жүгіріп келген несі? Черт, блин, Патрик, қорқытпашы былай. Так, давайте, достар, енді бітірейік мында. Тағы да соңғы бітіргесін мені өлтіріп тастамаса болды, на Патрик. Жұмыс жасатқызып алып мені өлтіріп тастамаса болды. А че өзі жасамайды, достар? Өзінің үйі отыр үйінде. Маған жұмыс жасатқызып қойып, қонаққа жұмыс жасатқыза ма? Қатырасың сен де Патрик, ё-моё, болмайды былай. Так, болды, қойып тастаймыз. Бізде мында неше коробка? 4, 5, 6, 8 коробка. Ей, Патрик! Фух, блин, мына жолы құқыта алмадым, бірақ мен білдім сен артынан шығатын. Так, бітірдің ғой да дейді. Иә, дедім. А, мына жерде күте тұр, мен қазір келемін. Сөйлемей, мына жерде күт дейді. Ё-моё, Патрик. Ей, Патрик. Не болды саған? Так, Патрикқа біреу звондап жатыр. О, Патрикті айфон екен ғой, қарандаш. Тыңдаймыз. Бірден айтып жатыр достар. А, мистер Крабспен сөйлесіп жатыр ол. Так, Патрик,
Не болды саған? А, үйіне бар, енді ұйықта дейді. Бөлмеге барып ұйықта дейді. Окей, ұйықтайын енді, мен қайда барам? Guest room-ға бару керек та маған. Окей. Енді сен былай тұршыш, мен өтейін мына жерден енді. Мен ұйықта дейсің, бірақ өзің болсаң, ойбай, нағаран тұрса, есі шалып тұрсадың, бірақ сонда да но кіріп кеткен ес текстураға. Братан, былай тұр. Братан, былай тұр енді, мен guest room-ға барайын. Достар, мен түсінбедім. Мында, короче, менде походу ойынға тықып алған сияқты, соған қарағанда. Блин, онда ойынды қайтадан өту керек болады енді. Че за ойын, ё-майо, мен еще бұл ойын сатып алдым, достар. 500 теңгеге сатып алдым, а бұл ойын дұрыс жасамайды даже. Керемет. 2000 years later. Қазір, достар, соңғы коробканы қойып атырам, и қалай келетінін көреміз. О, жүгіріп келді ғой міне. Көріндер ме? Так, окей, все, болды, кеттім ба? О, о, міне, достар. Так, мен шығып кеттім бөлмеден. Енді бізге guest room-ға бару керек. Міне, все, мына жолы бак болған жоқ. Мына жолы мен дейтін өзімнің бөлмеме бара жатырмын. Ұйықтауға. О, міне, мында ғой ұйықтаймын. Осында ұйықтайтын сияқтымын ғой, да? О, все, міне, жатып алдым. Енді. Так, Патрик, мен өтіп тұрмайтын шығарсың да, енді қазір ұйықтап отқанда. Тоқтандыш. SpongeBob. Так, немен ба анау? Мені өлтіріп тастады ма? Әй, тоқтан, басқа адам ба, SpongeBob? Мен SpongeBob-ты құтқарамын ба қазір? Йо-мо-йо, ұйқыдан тұрып кеттім. Talk to Patrick. Патрикпен сөйлес. SpongeBob-пен сөйлес дейді сенің бөлмеңде деймін, алай? Түсінбедім. Қайда бөлмен? Йо-мо-йо, Патрик, не болды саған? What are you doing here? Сен мына жерде не істеп жүрсің? Ештеңе. Not under here. Кірме бұл жерге. Окей. Play in the kitchen. Бар, кухтен тазала. И сен маған приказ беретін кімсің, бұйрық беретін кімсің, Патрик, тұрды кеш, неге шығып кетші? Еще за фигня, неге тыңдап отырмыз Патриктің айтқанын, мен еще түсінбедім. Йо, бізге жұмыс жасап қысып қойып жатыр. Кухнян тазала, анан тазала, мынан тазала. Так, қайда қоямын мынаны енді, мусорға саламын ба, қайда саламын? А, мына суға лақтырамын ғой. Сен түсіндің, достар. Мына губкілерді суға саламын. Так, міне. Патрик! Не шыға бересің сен, скример сияқты? Мен жай ғана ас бөлмені қалай тазалап отқанын көруге келдім дейді. Окей, жақсы. Көр, көр, көр. Бірақ, былай келуді қойшы, пожалуйста, былай скример сияқты келуді қой, окей? Мен сенің үйінде не, мен сенің үйінде не, служанка оқытын... Ой! Бетім мені алды та? Ема! Are you afraid of me? Сен менен қорқасың ба? Дейді, иә. SpongeBob, не болды саған? Жоқ, мен сенен қорықпаймын. Сен бұл жерде не істеп жатсың? Мен үйді тазалап жаттым. Қай уақыттан берсің сен бұл жерде? 7 күн дейді. Ема, достар, мұндай SpongeBob 7 күн жатыр екен. Ойбай, ойбай, ойбай. Келді ғой мынау. Келді ғой мынау. Бұл бала. What? This is the guy. You'll take it for half the price. This is really funny. No, we'll take the full price. No! You'll take it for half the price. Okay. Все, ты мне кинул сюда сюда трама, бербермен. Мне сату от трама на мистер Крабс, как ты Мистер Крабс, мне сату лайн от трама. О не, что за ончик? Тули сатр. А я тули сатр. О май гад. Біруді атып тастады ана жақта, достар. Либо... О, жоқ, мистер Крабс өліп қалды. О, жоқ. Патрик! Маньяксың ғой сен, ё-моё, бәрін өлтіріп тастағансың мұнда. Ема... SpongeBob. Ема, бізге шығу керек бұл жерден тез. Енді... Әрі қалдық қыз. Ё-моё. Енді, ең істейміз SpongeBob, екеуміз отыра береміз па, не істіп? Мәс саған, ауыздан кілт шығар. SpongeBob-тың ауыздан кілт алдық, достар. Капаходу осы кілтпен шығатын бормыз. Рахмет, SpongeBob кілтке. Кәме, өзім шығалайын сөзі сен құтқарам. А чё мен оған көмектеспей, мені қолында, қолын әліп саған, оны не құтқармайым? Эх, тағы да ұйқыдан тұрып атырым. Йо-майо. О, жоқ! Атсып SpongeBob-ты.
Ё-моё. Do you want to say something? Ема. Бірден айтқың келіп тұр ма дейді? Жоқ. Бітті достар, Спанч Боб. Пресс-эф Спанч Бобқа. Пресс-эф комментарияда. Спанч Боб болды, осымен кетті. Мен ойласам, біз Спанч Боб қойнап отқан шығармыз деп. Жоқ, біз басқа бір ойнадық екен. Кімге ойнадық, білмеймін енді. Мен өлін тартып отырма, не істеп отырмын? Ема. Жоқ, реально бұл ойын кішкене шамалы крипово екен. Қазір енді қашу керек бұл жақтан бізге. Менде кілт бар ғой. Менде кілт бар ғой ғой. А, мен шық біттім де өзі. Окей, сөм жаққа барамыз. Так, пистолет бар. Пистолетті ал, давай. Пистолетті алдық. Та, енді. Мистер Крабс. Мистер Крабс тандым қалмапты. Кил Патрик дейді. Патрик татам ба енді? Қай атам оны? Давай, набілмен тексеріп шайық. Мұнда іште жоқ екен. Короче, Патрик ұйықтап қалды. Мистер Крабс татып сапты ол. Енді бізге қазір Патрик таты деп тұр. Өлтір дейді Патрикті. А менде пистолетпен қалай татын өші түсінбей отырмын мен. Оған жандыр отым, ол тұрмайды екен. Патрик! Патрик, тұр ей! Кил Патрик дейді. Қалай өлтірен мен оны? Ей, Патрик! Үстіне секіріп атым есен. Короче, достар, менде ойын тағы да қуып кеткен сияқты, уже екінші рет қуып кетті. Короче, менде пистолет шығу керек қолымда, бірақ мен қолымда пистолет шықпай жатырмын. Не үшін екенін білмеймін, достар. Мына ойын жаман багнут екен, шын айтайын, достар. Ойын өте жаман жасалған, багтар толып жатыр бұл ойында. Мен бағана көріңіздер ғой, пистолет алдым, бірақ мен қазір қолымда пистолет шықпай жатыр. Білмеймін не екенін, қазір онда үшінші рет ойнайтын боламыз бұл ойында. Шын айтсам, уже жыным келіп бара жатыр, үшінші рет ойнағым келіп тұрған жоқ бұл ойында. Бірақ достар, сіздер үшін қазір үшінші рет ойнайтын боламын. 2000 years later. Ал достар, мен уже үшінші рет ойнап жатырмын и мына жерге жеттім достар. Осы қазір пистик алатын жерге жеттім и давайте ал қолынан шығатын шығар деген ойдамын. Давай. Давай. Давай, пистолет шық, давай. Қолымнан. Неге шықпайды, мен қолымнан түсінбедім. О, чосы. What? Юк күтті. Түсінбедім. What? Есті аштым, жерге кіріп кеттім асқа. Чо, блин. Не болып жатырына ойында, әше түсінбедім, достар. Мынау ең багнутый ойындардың бірі әшеме ойнаған. Чо за ойын, достар. Қатып жатыр, бәрі қуып жатыр. Так, пистолет аламыз. Давай, пистолет. Давай. Енді. Ашамыз. Так, енді пистолет алынбайды да қолыма. Қайда пистолет, қайда қолыма? Пистолет шығу керек. Может, патрондар іздейтін емес пе? Может, үйден шығып кететін емес пе? Е, достар, біз Патриктің несіне жүрік, банлайында жүрік. Мұнда мұндай суреттер бар екен. Патрик көзін ашып тұр ғой, ё-майо. Тұршы шей. Нағаранда новый бақ тауып алды. Чо за пекня? Қалай өліп қалдым мен? Не мынау, достар, не ойну вообще. Менде қуып жатыр страшно, ё-моё. Қазір соңғы рет көремін, достар. Мына жол жасамаса все, достар, мен бұл ойымды аяқтаймын. Онда, достар, до конца отпаймын бұл ойында. Жоқ, біз и так-то ойынның соңына келдік, мен түсінгенім бойынша. Бара мен ютубтан қарадым әдейі сол уже үшінші рет ойнап жатқан кезде. Ағарай бар ма екен ойын. Осы соңғы жер екен, оказывается, Патрикті просто ату керек екен. Болды, басқа ештеңе істемейді екен. Енді мен болсам ата алмай отырмын Патрикті, өйткені мен қолымда пистолет шықпай жатыр ғой. Қазір менде пистолет шығу керек, бірақ мен... Чо за фигня, достар? В общем, достар, онда осымен видеоны аяқтаймыз. Короче, я... Кім білмейді, достар, ойым міне осылай аяқталады. Қазір көреміз бірге. Ал міне, достар, ютубтан қарап отырық. Міне, қарандар, пистолет алды. И қарандар. И... Міне, қарандар, қолында пистолет шықты оның. А менің қолымда бара пистолет шыққан жоқ, достар. Міне, көріп тұрсыздар ғой видеода, міне басқаша екен. Пистолет қолымда шығу керек болды мен, а менде шыққан жоқ, білмеймін не екенін. И просто тұрады да Патрикті атып тастай ма қазір? Көреміз қазір, сол қол. Все, неге менде былай болған жоқ, түсінбедім. Короче, осылай ойын бітеді. Короче, міне осылай ойын бітті. В общем, достар, міне осындай ойын болды. Қуған ойын кәдімгідей багнутый, качественный емес, сапалы емес вообще. Жаман жасалған кәдімгідей, осы үшін 500 теңге төледім. Кейбір осындай инди ойындар даже жақсы жасалған бесплатный, а бұл болса ақша тұрады, еще качественный емес. В общем, достар, ойдағыдай болған жоқ бұл ойын, так что не болса да кейбір жерлері күлкілі болды, әсіресе Патриктің формасы күлкілі болды, андай семіз қылдырып жасаған Патрикті. Сол жағына әйтеуір лайк баса аламын. В общем, келесі келсеміз, достар, егер тағы да осындай қызықты ойындар білсеңіздер, комментарий жазып кетіңдер, мен барынша ұтуға тырысамын. Сіздермен бірге ойнап қаламын. Давайте, достар, сау болыңдар.